Совет бурлега караманлары Аметхан Султан ве Михаил Мальченконың хатырларына бағышланған мемориал тақталар Ахмеджеттеке Демирьол Нахлиет ве Санаи техникумның бинасында ерлештірілді. Караманларымыз ве сенедешілеріміз Таман Буохов юртында тасил алдылар. Михаил Мальченко, Совет ордысының лейтенанты, Совет бурлегінің караманы ерлалқылары үшін дефаларжы тақдирленді. Мукефатларының арасында алтын йылдыз медалі де бар. Аметхан Султан, Қырым татар халқының улы оғлы, учуджу аз, Совет бірлігінің екі дефа қараманы, дженг йыларында шақсен өзі душманның 30 учағыны қырды, веда 19-ны башқаларнен бірабірлікте. 603 арбит учуға чықты, 50-100 ава ұрушыларында іштирак етті. Мемориал тақталар ачылымында қараманларының туғанлары ве шерефлі мұсафырлер болынды. Открытие информационных досок, досок памяти, на мой взгляд, то есть вот в учебных заведениях, где учились эти наши замечательные земляки, это хорошая традиция, уверен, что мы будем продолжать, но люди действительно знаковые, Аметхан Султан, Михаил Павлович Мальченко, герой Советского Союза, дважды герой Советского Союза, это действительно наша история, это наши крымчане.